4-ші күнінде мектебіміздің информатика және робототехника пәні мұғалімі Әбдіқашев Нұрлан Аманжолұлының ұйымдастыруымен облыстық көлемде робототехника тақырыбында шеберлік және тәжірибе алмасу сабағы өтті. Шеберлік сабағы Zoom платформасы арқылы өтіп, оған облысымыздың 80-ге жуық мектептері қатысты. Шеберлік сабағында Нұрлан Аманжолұлы робототехника сайыстарының түрлерімен, талаптарымен және оған қатысуды жолдарының қыр-сырларымен бөлісті. Шеберлік сабағының соңында Үштөбе, Байқадам және Қарағанды қаласының нөмір 12 орта мектебінің оқушылары өздерінің жасаған роботтарын іске қосып, көрермендерге көрсетті. Информатика пәні мұғалімі Мақашев Еркебұлан Сушашұлы HTML веб-сайттарды әзірлеу әдістері тақырыбында 10-шы А сыныбына ашық сабақ өткізді.